Амансыздар ардақты ағайын, міне арайлана тағы бір таң атты. Бүгін 16 ақпан күн дүйсенбі. Демалыс күннен кейінгі күндеріңіз бен жоспарлаған істеріңіз орындалсын деген ізгі ниетпен барша жайық жұртшылығына қайырлы таң дейміз. Жүректеріңізге жылы орнатып, көңілдеріңізге көтеріңгі көңіл күй сыйлайтын қайырлы таң бағдарламасы кезекті санын бастауда. Шынықсаң шымыр боларсың дегенде біздің кезекті айдарымыз таңғы жаттығу айдары. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Таңғы жаттығымызды бастаймыз. Сіздермен болатын мен Асел және құрбым Райгүл. Келесі жаттығуларымыздың бірі бұл аяқ қимылдары. Біздің табанымызға өте жақсы, біздің аяқ бұлшықеттеріне өте жақсы көмектеседі. Сондықтан бірге бастайық. Оң аяқтан бастаймыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Рахмет. Келесі оң аяғымызды дізеге дейін көтереміз. 1 2 сол аяқтан 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Аяқ жаттығуларын ары қарай жалғастырамыз. Оң аяқтан бастаймыз. Дземізге дейін аяғымызды көтереміз. Жанға апарамыз, түсіреміз. Қайтадан сол аяқ, жанға апарамыз, түсіреміз. Оң аяқты көтердік, жанға апардық, түсірдік. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Келесі жаттығуларымыздың бірі бұл белге арналады. Сонымен бастаймыз. Қолымызды айқастырамыз алға қарай. Енді еңкейіміз алға. 1, одан төменде 2, одан төменде 3, 4 дегенде отырамыз алға қарай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Барлығымыздың үйімізде қалған құтқан ескі заттар бар. Ал осы ескі заттарды не үшін лақтырып тастау керектігі туралы біздің келесі бейне материалымыздан көре аласыздар. Әр адамда тастауға қимайтын қоқыстары, артық заттары болады. Немесе садақа қылып беруге лайықты заттарды табылады. Біреуге беретін заттарды алдын ала жуып, үтіктеп, әдемілеп, әзірлеп қою қажет. Бұл затта сіздің энергияңыз қалмауы керек. 2 жыл жатып қалды, мүлде қолданбадым деп сылтау іздемеңіз. Заттарды беруге ыңғайланыңыз. Осыдан соң қандай көңіл-күйде боласыз? Молшылық заңдылығы бар жаңа нәрсе келу үшін ескі заттар орнын босатуы керек. Әйтпесе жаратқан жаңа нәрсе жіберуге орын жоқ деп шешеді екен. Қытайлықтардың ескі кетпей жаңа келмейді деген мақалы да бар. Феншуй бойынша ескі заттар қоқыс, керексіз дүние, өмірлік энергия цейдің ағысын тежейді екен. Сондықтан сол адамның өмірінде ешбір өзгеріс болмайды. Өзгеріске орын жоқ дегенді білдіреді екен. Мәселе тек эмоция қайтып келеді дегенде емес, маңыздысы санамызда ескі ойлар оянады. Ал ескі ойдың оянуы өте қауіпті. Өйткені ой адам өмірін құрайтын кірпіш. Ескі оймен өмір сүре бастасақ, өмір еш өзгермейді. Ақша болмай қалса ше, басқасын ала алмай қалмайын ба деген ойдың өзі кедейшілікке бастайтын ой. Мұндай ойдан тезірек құтылу керек. Керек емес заттарды оңай лақтырсақ, соқырлым жақсы. Жаңа заттар, жаңалықтар өмірге ене бастайды. Жаңасын алсам бекен, бұдан да жақсысын алармын деген ойлар бай адамның ойлау сипатына сай. Сондықтан өзіңізді бай болға ойша жетелейсіз. Бай адамның ментальды күйіне ауысасыз. Байлықты ойлаған адам байлықты табады. Әлемде жан жануарларын түрлері өте көп. Ал осы жануарлардың ішіндегі ең ақылдысын білесіздер ме? Білмесеңіздер, біздің келесі бейне материалдан көре аласыздар. Бірге тамашалайық. Жануарлар әлемі біз үшін таңға жайып, жаратылыстай болып көрінетіндігі даусыз. Тіпті олардың кейбір әрекеттеріне қарап, бір жасап көңілденіп қаламыз. Олардың көпшілігін адамдардың қолға үйрете алуының сыры да осында болар бәлкім. Сонымен бірінші орында адамға бет пішінімен де, ақылдылығымен де ұқсайтын шимпанзе тұр. Шимпанзе азық іздегенде топпен жүріп, аң аулаудың айла тәсілдерін ұйымдастыра алады. Олардың басты қабілеттері қимыл қозғалыспен.
белгілі бір заттар арқылы өз ойын жеткізе білуінде. Ғалымдар олардың мұндай дәрежеге жетулерінің басты себебі топтасып қатаң ережеге бағынуларының әсер деген байламға келіп отыр. Ал құрлықтағы ең ірі жануарлар пілдер осыдан 20 миллиондай жыл бұрын Африка жерінде пайда болған екен. Піл табиғат аясында азығына қол жеткізу үшін сан алуан тәсілдерді қолданады. Піл миының әр шаршы сантиметрінде жүздеген жасушалар бар, ал басының көлемі үлкен болғандықтан есте сақтау қабілеті де күшті. Піл табиғатынан тазалық сүйгіш жануар, ал қоректенер алдында ол асын міндет түрде жуып жейді екен, ал мұны әр қайсымыз біле бермейміз. Адамның ең сүйікті досы дельфиндер ақылдылығы жағынан тек шимпанзе маймылына ғана жол береді. Яғни дельфиннің адамның ғана қолынан келетін іс-әрекетті жасай алатындығы тағы бар. Дельфин бір-бірімен іс-әрекет арқылы тілдеседі, өзін айнадан жақсы таниды. Бүгіннен бастап орыстардың масленица мейрамы басталды. Олар бір-біріне қонаққа барып, құймақ пісіріп, тәтті тоқаштар пісіріп, тағы да басқа түрлі тағамдар пісіреді екен. Ал осы масленица мейрамы туралы біздің келесі бейнематериалда. Славяндар масленица деп атайтын қыспен қоштасу, көктемді қарсы алу мерекесі басталды. Бұл мейрам күндізбенің жылжымалы бөлігін құрайтын мерекелер қатарына енеді. Барлығы христиандардың басты діни мерекесіне байланысты. Масленица путқа табынушылық дәуірінен бастау алады, бірақ орыс жерінде христиан діні қабылданғаннан кейін де сақталған. Православ шіркеуі масленица мейрамын ұлы ораза тұту мерекесіне бір апта қалғанда тойланатындықтан оны ірімшік аптасы деп атайды. Православ Пасхасына сәйкес қыспен қоштасу мерекесі Пасхаға дейін 56 күн қалғанда атап өтіледі. Яғни бұл уақыт ақпан айының соңы мен наурыз айының басына дөп келеді. Кіші масленица дегенде түсінік бар. Бұл бақилық болған ата-ананы еске алу күні. Көнеден жеткен дәстүрге сәйкес бұл кезде құймақ пісіріліп, икон тұратын сөреге, сондай-ақ дайын тағам үй төбесіндегі терезе мен шатырға қойылған. Сонымен қатар құймақтарды бейіт басына апарған кедей-кепшіктер мен шіркеу қызметкерлеріне таратып берген. Ертеректе масленица аптасын орыс халқы өте жақсы көрген. Сондықтан бұл көңілді мейрамдарға айналды. Халық қысты шығарып салу мерекесін түрліше тойлады. Масленица бірнеше ғасыр бойы халық жаппай тойлайтын, серуендейтін мейрамға айналып үлгерді. Мұның бәрі табиғатты ұйқысынан ояту үшін жасалған екен. Қазір масленица мейрамы Ресейде, Украинада, Беларусьта, сонымен қатар Кеңес одағының бұрынғы елдері мен Европаның бірқатар мемлекеттерінде аталып өтіледі. Масленица мейрамы туралы толық мағлұмат алған сияқтымыз, ал біздің келесі бейне сюжетіміз скрипканың шығу тарихы туралы болмақ. Саксофон аспабы 19-шы ғасырдың 40-шы жылдары өмірге келді. Оны белгілі танымал қолөнерші Адольф Сакс жасап шықты. Уақыт өте келе саксофонның баритон, тенор, альт, сопрано, сопранино түрлері де өмірге келе бастады. Ал скрипка аспабы ең алғаш қалай пайда болды? Қазақ еліне оны кім алып келді? Бірге біле отырайық. Скрипка шекті музыкалық аспап. Ол 16-шы ғасырдың аяғында пайда болып, 17-шы ғасырдан бастап кеңінен қолданылды. Ал осы саз аспабы біздің елімізде 19-шы ғасырдың аяғына қарай тарай бастады. Скрипка мен өнер көрсетушілердің алдыңғы қатарында жаяу мұса болды. Скрипка аспабы 4 бөліктен тұрады. Оның регистрі өте жоғары, және тембрі өте нәзік, және таза. Сонымен ерекшеленеді. Скрипка мен жалпы бала кезден бастап шұғылдану керек. Әсем де сырлы аспапты жасау технологиясы да ерекше. Скрипканы көбіне үйінгі ағашынан жасайды. Өңделген ағашты жонып, кептіріп, желімдеп жапсырады. Скрипканы жасау өте күрделі процесс. Сондықтан скрипка ең қымбат музыкалық аспап қатарына жатады. Бағдарлама барысында көрермендерімізге кішкене ғана қызықты мәлімет айта кеткеніміз жөн болар. Сарапшылардың пайымдауынша адам бір тәулікте шамамен 15 рет күледі екен. Сондай-ақ адам баласы жылына 84 миллион рет көзін ашып жұмат дейді. Әрине, дәл осылай болуы толық мүмкін немесе мүмкін емес деп біз дөп басып айта алмаймыз. Дегенмен психологиялық және әлеуметтік зерттеулер осыны көрсетеді екен. Ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз.
Ашеке бұйымын қыздарғана тағат деген стереотип бар. Мұның бұрыс екенін біз қарастырып өттік. Мәселен, ерлерге сағат, уақыт көрсетет, галстук қыстырғышы, галстукты қысат, жеңілгек, түйменің орнын алмастырады. Киімнің басты мақсаты бізге жылу беру болса да, кейінде оның миссиясы түбегейлі өзге бір концептке ауысты. Киіміз арқылы біз адамдарға өзіміз туралы ақпарат береміз, өз көңіл күйімізбен бөлісеміз. Сән әшекелері жайлы да осылай айтсақ қатемес. Ер адамдардың сән әшекейін тақпайтыны заңды да. Себебі ер адамның киім гардеробы мен аксессуарлары шаш үлгісі дұрыс болса жеткілікті. Ал бірақ ерлердің сән әшекелерін тағып жүргеніне қорқа қараудың қажет жоқ. Әркімнің де қандай стилді таңдайтынын өзі шеше аларлықтай құқығы бар. Тек шамадан тыс болмаса болғаны. Қолсағат бүгінде ерлердің жалғыз бағалы әшекейі болуға тұрарлық бұйым. Одан бөлек сырға, пирсинг, галстук, мойынға әртүрлі моншақ, білезікті күнделікті таққанға ерсі. Кейде ерлерге арналған жүзік, печатка тауға болады, бірақ әшеке бұйымдардың саны арнайы бір кештерде болмаса, сонымен шектелгені жақсы. Сосын әшеке таққыңыз келсе, қалтаңыз көтеретін ең қымбатын, жарасымды әрі сапалысын алыңыз. Әшеке сатып алғанда ақша үнемдеп, арзанына жүгіру дұрыс емес. Егер өзіңіз ұнатқан қымбат жүзікке немесе сағатқа ақшаңыз жетпесе, немесе қимасаңыз, онда ешқандай әшеке тақпай-ақ қойсаңыз да жұрттан кем болып қалмайсыз. Арзан әшеке мен арзан қол сағаттар сән бұзарлар болып табылады. Сондай-ақ жарасымдылық бірінші орында. Білезігіңіз немесе колоныңыз киіміңізбен жарасымды болғанын қадағалаңыз. Егер әшекейіңіз былғарыдан жасалған болса, оның түсі белдігіңізбен немесе аяқ киіміңізбен сәйкес болсын. Сөмкеңізбен де сәйкестендіруге болады. Ал егер металдан жасалса, белдігіңіздің темірімен бірдей болғаны жөн. Сондай-ақ әдемі көзілдіріктерді де қалт жібермеңіз. Ерлерге әдемі смокинг, галстук, қолсағат және көзілдірік жарасымды сән беріп тұрады. Міне көзді ашып жұмғанша бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Олай болса, ТДК-42 телеарнасынан көз жазбаңыздар. Арайлы таңымыз әр шаңыраққа амандыға келсін деп, мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Қазақстанның көпірінің мекені, аспанда қыран, қалықтағы сан.
Сәмбейден қазағында мейбе өнеші сақты бері беген аянбай тоқтама алға.